Ассалаумағалейкум қазақ елім, кезекті объектіміз Шымкент қаласы, Север мөлтекауында орналасқан. Бөлмеміз размері 3×3,5 болып тұр. Сырты мына витражбен жабылып жатыр. Қысқа дайындық, іште жұмыс істеуге болады қыста да. Кірпіш, ішіне сыртынан гранитпен қапталып жатыр. Бер жақтан фартук 30 см и газ плита. 5 жерден үлкен есі болады, жанатын жері қазанды қоюға болады. Так, есігін ашық тұратын еді, енді кішігірім есік болатын болды, жұмыс істеуші оңай болу үшін. Бұл жақта столешница, зат қоюға болады, анау деген сияқты дайындап газ плитаға келген кезде қоюға кішігірім мынандай болып қалды. Бөлме кішкентай, сол үшін амал жоқ, осылай жасау тура келді. Газ плита мен қазанның ортасында да гранит болды и мына жерде розетка тұр. Фартук мыналай до конца барбекюға дейін. Бұл жақта тек қана бірақ қазан, 60 литр қазан, российский қазан болып тұр, бұл жерде алюминиевый. И мына беті ол гранит, сұр гранит. Астында мына есігі мынау несі, отқа төзімді, астында поддуваласы. И бер жақта байқасаңыздар, резьба шықты, мынаны оған газ жалғап, керек кезде горелканы қосуға болады. И мына барбекюміз. Барбекюмізді бітті, қаласа 3 ступенька болып тұр, жоғары жақта бір сызық полоса болып тұр. Енді мына жақта арка жасайтын еді ғой, бөлек. Енді бұл басқа стиль, кішкене европейский жасайтын бұл. Сыртынан 4-5 болып тұр. Іш жағынан овал болды арқасы. Бұл жақта енді ящик жоқ, оны күліп алатын. Бұл жерде барбекю, мангалдың өзі болды, темір мангал. Бұл жақта барбекю, шашып пісіруге болады. Ішінде огнетворный кирпич болып тұр. И откостарын осылай гранит жасалды. Мына жерлер байқасаңыздар, кішкене овал жасалып тұр, дизайн бойынша. И астында да тура дәл сондай қара гранит, сыртынан 4-5 болып тұр. Ортасына овал болып тұр. Ішіне мына отын анмазат қойылған. Енді бер жақта бойкамыз, іште 65-45 размері, беті гранит, фартук тағы да 30 см, мынандай сушилкасы, ол щупа смесителді орнатамыз. И астында кішігірім тесік тұр, ыңғайлы болу үшін. И бер жақта байқасаңыздар 30 см есіктің откосынан келді. Полоса серый қара болып тұр. Пол керамогранит. Қысқа дайындық жүріп болған. Сұрақтар болса хабарласыңыздар, жекеге жауап беретін боламын.